Мексиканың батысындағы Герера штатында қылмыстық топтар арасындағы атыстан 11 адам мерт болды. Жас жігіттердің денелері автомагистраль бойынан табылған. Полиция өкілдерінің пікірінше қылмыстық топтар арасындағы ұрыс таяуда ғана болған. Алдын ала деректерге сай, Герера аудандарының біріндегі есірткі тасымалын өз бақылауына алмақ болған тараптар қақтығысқан. Мексиканың бұл штатындағы жағдай аса шиеленісіп кетті. Осыдан 2 ай бұрын мұнда 43 студент іссіз жоғалып кетіп, сол күйі табылмады. Сол үшін халықтың үкіметке наразылығы күшейіп отыр.